Жойқын зілзаладан есеңгіреген Непал халқына көмек көрсету жалғасуда. Әлем қайғы жұтқан халыққа қолдан келгенше көмегін аямай жатыр. Бұл елге жәрдем көрсетуші мемлекеттер қатары күн сайын артып келеді. Непалға гуманитарлық көмек ағылып келіп жатыр. Әлем бұл елдегі қайғылы жағдайға бейжай қарамай, қолдан келгенше жәрдемін көрсетуде. Катмандуды сілкіп алғаннан кейін бірден жан-жақтан гуманитарлық көмекпен құтқарушылар тобы мінген ұшақтар бірінен соң бірі жетті. Олардың арасында Үндістан, АқШ, Түркия, Ресей, Жапония, Біріккен Араб Әмірліктері, Словакия, Әзербайжан мен тағы басқа елдер бар. Елдің қорғаныс күштері кеше Непалдағы зардап шеккендерге дәрі-дәрмек пен шатырлар тиелген жүктің бірінші партиясына кетті. Жапония қолдан келгенше көмегін аямайды. Непалдағы шетел азаматтарын эвакуациялау жалғасып жатыр. Біріккен Араб Әмірліктеріндегі Fly Dubai, Etihad сияқты әуе компаниялары зілзаладан зардап шеккен Катмандуға қосымша рейстер ашты. Ұлыбритания ұшақтары да азаматтарын еліне жеткізуде. Мыңдаған адам далада түнеуге мәжбүр. Дүкендердің бәрі жабық. Азық-түлік бағасы шарықтап тұр. Халық ауыз су мен азық-түлікке зәру. Кейбір ақпарат көздері Непалға өткен аптадағы зілзаладан 30 есе күшті апат төніп тұрғанын хабарлайды. Мамандардың айтуынша бұған үнді және еуразиялық тектоникалық тастардың жылжуы себеп. Аталған процесс 100 миллион жыл бұрын басталған екен. Бұнда жерасты дүмпулері бірнеше жылдар бойы жалғасып келеді. Жанар Байқоңырқызы, Диана Алишева.